Және сәлем достар, сіздер, мен жақсы Бақытжан. И бүгін достар, мен үйде жалғыз қалдым. Бержан кетіп қалды, өзінің туыстары келді Тимақалаға. Ержігіт тоже өзінің туыстарына кетіп қалды. Мен үйде вообще өзім жалғыз, мен не істерім білмеймін. Сол үшін мен типа бос отырмай ішім пісіп кетті уже. Қазір сағат міне 00:03, 12 болып кетті уже. И ішім пісті да, не істеймін? Видео түсірейін дедім де, видео түсіруді шештім. Сол үшін мен решительный түсінім үшін, мен осындай шешім қабылдағаным үшін мына қызыл кнопканы сұрып кеттіңдер. Подписаться на канал. И, достар, бүгін біз лестница шайтанын шақыратын боламыз. Баспалдақ шайтан. И оны қалай шақырамыз? Оны, например, қазір біз айт кетейін, ол не, оны қалай келет, ол қандай көрінет. Ол гост. Ол, достар, либо міні навіру картинкадағы сияқты болады, либо ол просто адам сияқты бізге, біздің көзімізге көрінеді. Типа, ол осы үйде тұрмайтын бір, бізге таныс емес бір адам сияқты біздің көзімізге көрінуі керек. И достар, біз қазір этажына үлкен үйдің ең соңғы этажына барып подъезда. Сол қолымызға наерге біз лестница жазамыз, лестница саламыз да, қанша так, 10-11 лестница салайық где-то. И ең үстіңгі этажына біз өзіміз саламыз. Яғни адамды салып қоямыз просто. И все. Содан кейін мынандай сөздерді айту керекпіз. Либо спустись, либо поднимись, демон лестницы ко мне явись, деп үш рет айтамыз. Содан кейін ол келу керек. Ол келгенін қалай білеміз біз? Кішкене тып-тынышта тұра-тұрамыз, и содан кейін бір шақтар естілуі мүмкін. И біздің қолымыз терлеу керек. Мына бір қолдарымыз, алақандарымыз терлеу керек. Сол термен біз мына қолға салған баспалдақтарды бүйтіп сүртеміз. Содан кейін кейбір жер сүртіліп кетеді ғой. Сол жерлерде, значит, ана баспалдақ шайтаны жүр деген сөз. Яғни мен бұған сенбеймін, бірақ бұрында мен қорқатын, шын айтамын. Кішкентай кезімде қорқатын, қазір де кішкене қорқыныш болады андай подъездардан, лестницалардан түнде қараңғыда шығып баратқанда. Шығып баратасың, такой бірдеңке бас етіп алдынан шығып қалса не істейсің деп қорқасың. Сол қорқыныш негізі шын дейді осы мифта. Енді қазір көреміз. Осын барлығын тексереміз, бірге болыңдар менімен. И бастаймыз. Үйде кішкене бардак, оған мән бермей қойыңдар. Давай, гост. Сау бол. Ал біз кеттік. Сланцыйды киіп алайық та, кеттік. Кілттемей қой, ешкім кірмейді, еще кілтті іздеуге ойбай, іздегім келмейді. Қазір біз подъезға барамыз да, ритуалды бастаймыз. Ойбай, мынау не тұр? Көкті қорқынышты аю тұр анаяқта. Ошы. 10 этаж. Пипец, мен шаршап кеттім. Либо спустись, либо поднимись, демон лестницы ко мне явись. Либо спустись, либо поднимись, демон лестницы ко мне явись. Либо спустись, либо поднимись, демон лестницы ко мне явись.
Достар, менде девайстар өте аз болды, вообще жоқ болды. И маған көмектескен компания ол HyperX. Осындай микрофоны бар. Осындай микрофонды мен QuadCast деген микрофонды армандап жүретін болатын. И осы маусым айының 35%-дық скидкасымен мен осы микрофонды сатып алдым. Так, ал енді осы QuadCast микрофонына обзор жасайық. Көріңдер. Ё-моё! Достар, қараңдар, бұл микрофон уникальности. Былай үстін бір рет бас қасаңдар, микрофон өшеді. Қайттан бассаңдар, микрофон қосылады. Ал дауысты қатайтып азайту үшін біз былай астын бұраймыз. Астын бұраған соң еще плавно бұрылады. Кәдімгі качественно. Иде өте арзан. Минус, так, 35%. 35% скидка. Өте арзаны? Достар, осындай бір SCP бар, кім біледі? Комментарияға жаз кетіңдер. Сол туралы видео түсірсін десіңдер, тоже комментарияға жаз кетіңдер. Добрый барма. Oh, my God.
Онда біреу бар ма? Достар, ол негізі. Бізге тиспеу керек, по-моему. По-моему, ол бізге тиспеу керек. Здесь кто-то есть? Алло? Топ. Жүрмежім, аяқ қолдарым тілде отыр. Добрый бурма. Он читер. Сапталды адамдар бар.
Бәрен рахмет көрген жерне. Ритуалды қалай аяқтайтын білмеймін. Ондай жоқ. Ол бас болдық шайтан негізі. Подъездерде жүреді ол. Мен просто оны шақыра салдым. Каналына біреу қызыл кнопканы сұрғалдырып кетіндер подписаться етіндер арнаға. Ясында мен влоговый каналымен ойын сауық арнаған арнасына, жаңа ой арнасына тіркеліндер. Барлық описаниеде болады. Сау болыңдар.